Кәрілік деген шаршаудан гөрі демалуға көп уақыт кететін кезең. Қартайған кездегі ең жаман нәрсе бұл өз балаларыңыздың кеңестерін тыңдау. Қария бәріне сенеді. Орта жастағы адам бәрінен күмәнданады. Жас адам бәрін біледі. Ең өкініштісі қартаюдың жақындағаны емес, жастық шақтың өтіп бара жатқандығы. Жастар болашақпен, қарттар өткенмен, тек балалар ғана бүгінгі күнмен өмір сүреді. Кәрі адамға күлме, сен де кәрілікке жетесің. Қариялық даналық пен өмір тәжірибесінің қайнар көзі. Жастардың берекесі күш пен сұлулық, қарттардың берекесі ақыл. Ақылды қарттар жастарға кедергі емес, тірек болады. Бәсекелес емес, мұғалім болады. Жастар армандайды, қарттар есіне алады. Өмір үш кезеңге бөлінеді. Алдымен Аяз атаға сенесің, сосын Аяз атаға сенбейсің. Аяғында өзің Аяз ата боласың. Барлығы да ұзақ өмір сүргісі келеді, бірақ қартайғысы келмейді. Уақытын босқа өткізетін адам қалай тез қартайғандығын байқамай да қалады. Дария құмсыз болмас, қария мұңсыз болмас. Атаңа не істесең, алдыңа сол келер. Кәрілік екі көзді қызартады, сүйектің етін сылып ұзартады. Еңкейсең етпетіңнен түсіргендей, батпандап тізе тұсқа тұз артады. Қартайып барам деп ойлайтын адам тез қартаяды. Жақсы қартайса, жазып қойған хаттай, жаман қартайса, бықсып жанған оттай. Жас жүрген жер мереке, қарт жүрген жер береке. Қартайған адам нашар көрсе де көпті көреді. Адам өзін еңбектен қалдырмағаны, қарттыққа аяғын алдырмағаны. Сақалға ақ түсті, көңілге дақ түсті. Жүре берсең көре бересің, көре берсең көне бересің. Адам қартайса да көңіл қартаймайды. Жас кезімде бейнет бер, қартайғанда зейнет бер. Көпті көрген дана болар, қартайып кетсе бала болар. Өмірден көзің кетсе де, сөзің кетпесін. Адам мәңгі өмір сүрмейді, көрден қайтып келмейді. Өткен өмір өшкен көмір. Уақытыңның босқа өткені, өміріңнің бос кеткені. Жасыңда қылжың болсаң, қартайғанда мылжың боларсың. Өтпейтін өмір жоқ, сынбайтын темір жоқ. Кәрілік дауасыз дерт. Ауру аздырады, кәрілік тоздырады. Жас та өтер, бірте-бірте кәрі де өтер. Баянсыз болжалғанның бәрі бекер. Жаһанда мәңгі жасар жан жоқ, сірә. Кетеміз, кетті, келер, тағы кетер. Қарты бар үйдің қазынасы бар. Жастық өтер, кәрілік жетер. Елуінде ер дана, 50 жылда ел жаңа. Су ағады, тас қалады, кәрі кетеді, жас қалады. Көп жасаған құрдасынан, көп сөйлеген жолдасынан айырылады. Жұмысқа жарап тұрғанымда мен өзімді кәрілердің тізіміне қоса алмаймын. Жасыңда жалықпасаң, қартайғанда тарықпайсың. Қазақ тіліндегі арнаның дамуына өз үлесіңізді қосып, каналға тіркеле кетіңіз.